Армысыздар, арнамыздың аяулы көрермендері эфирде. Әр шаңырақтың қызық қуанышына ортақ болып, шын жүректен шыққан ақ жарма тілектерді білдіретін сазды Сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы. Әдеттегідей ақ көңіл ағайынның ақ жарма тілектерін ақтаратын жүргізуші мен Жансая Қаймхан. Өз бақытын, қуанышын, өзі өмірге келген перзенттерінің қылығынан, қызығынан іздейтін аяулы анамыз Айгүл Кенжахметова. Сізді балаларыңыз шұғылалы көктеммен қатар келген 51 жас туған күніңізбен шын жүректен құттықтайды. Анашым сізге әлемдегі бар жақсы тілекті үйіп төксекте аз. Алла сізге ең алдымен мықты денсаулық берсін. Әкемізбен бір жастықта қартайып, отбасымыздың ұйытқысы болып жүре беріңіздер. Әр қашан жүзіңізден мейірім нышаны кетпей, айналаңызға нұрыңызды шашып, аналық бақытқа кенеле беріңіз. Өмірдің әр қырынан іздеп арай, бақыт құсы самғасын сізге қарай. 50-дің асуынан еркін асып, сәтті қадам басыңыз. Жүзге қарай деген ізгі тілектерін 51 жасқа толып жатқан аяулы аналарына балалары Талант, Ерасыл мен Айжан, Ералы жолдайды. Келесі ән сіздің құрметіңіз. Жасқа
Бүкіл өмірін балаларына арнап, ардақты ана бола білген. Бүгінде қызын қияға, ұлын ұяға қондырып, немерелерінің сүйікті әжесі болып отырған асыл анамыз Уәлихан ауданы, Молодая гвардия ауылының тұрғынын Зияда есім қызы Айкешева, сізді бүгінгі туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді. Ол қыздарыңыз бен немере шөберелеріңіздің ортасында әрдайым жүзіңізден шуақ шашырап, қызығына тоймай жүре беріңіз. Сіз біздің күніміз сіз жарқыраған, анадан қуат алған жарты ғалам. Құныменен қасиеті тозбай тұғын, біз үшін ана деген алтын адам. Анажан, көп көрдіңіз қасіретті, бұл күнде көзіңіздің жасы кепті. Орнына бар оңалар деген-деген жаратқан шапағатын шашып өтті. Тілек білдірушілер балалары және немерелері. Келесі ән сіздің құрметіңізге қабыл алыңыз. Жанана шаршасам қуат болған жанана таянып ақ бесікті жанымда түндерде шырақ болған жанана өмірдің алтын арай танана ақ сүтің баға жетпес балана сан жылдар сан дауылға мойымай біздерге тіреу болған жанана самғаймын саған қарай құстай ана мен қалай жүр аламын ұшпай ана жанымның сағынышы басы өзіңді құшағыма қыспай ана анашым сенсіз бақыт табамыз ба өзіңсің ақылшымда данамызда бөленіп немерелер қызығына анашым аман жүрші ара кейде мұң ақ теңіз ағайынға пейілін мөлдіріп ол қызына қарайсың таусылмай ақ жүзіңнен мейірін шын сұрап сәбилік жүрекпенен әкемдей асқар тау бақыт табамыз ба өзіңсің ақылшымда
Бүгін Сабыр Қожахметұлы Сәрсенбаев Сексеннің сеңгіріне шығып бәрімізді қуантып отыр. Сізге дүниедегі бар жақсылықты тілейміз. Арамызда аман есен жүре беріңіз. Немере шөберелеріңіздің есейгенін көріп, олардың үйлену тойларына қатысып төрінде дәл қазіргідей қуанып отыра беріңіз. Осы қуанышты күні сізге бірінші байлық денсаулық дегендей, деніңізге саулық, шаңырағыңызға ырыс, береке, бірлік тілейміз. Бақыты да баянды ғұмыр кешіп, отбасыңыздан ынтымақ, бастарыңыздан бақыт аймасын. Әрдайым осы тыңғылықты да тындырымды қалпыңыздан танбай, табыстан табысқа жете беріңіз. Көңіліңіз ғұмыр бойы көтеріңкі болып, өмір айдынында қайғымыңды білмей, еркін жүзе беріңіз. Қиясына өмірдің өрлеп көрді, ел жұрты үшін ерінбей еңбектенді. Ортамызда ақылшы өзіңізсіз, сексеннің сеңгіріне сергек келді. Еркелетіп немере шөбересін, кәрілікті атамыз елемесін, үрімбұта ғұрпағы құттықтайды. Тіршіліктің қызығын көре берсін. Тілек білдірушілер балалары Сәбит, Қарашаш, Қарлығаш, Сандуғаш, немерелері Арман, Сұлтан, Ақсәуле, Әлем, Самат, шөберелері Мұхамедәли, Диар және Сәрсенбаевтар мен Сабыр отбасы. Келесі ән сіздің құрметіңізге. Сүрмедің әкешім көңілге қырау Өзің барда құт бақыт төрімде жүрау Ұлым аман болсын деп өмірде мұнау Мойыныма тағыпсың жеңіл қоңырау Сәдіз ғармың Тамыздай тамызған күн Көк дедім қауыз жардым Әкей бәр үшін қарыздармын Жалғыз ұлыңды Жалғыз ұлдан көрмексің Бар қызығыңды Қам жемеші қам құршым Салдың өзіңді Дәл өзіңді Яқылды жан жүзім ұрлы Сәліз ғармын Тамыздай тамызған күн Көк дедім қауыз жардым Әке Әр үшін қарыздармын Бір үшін қарыздармын
Әрбір жаңа күннен жақсылық күткен ағайын, сазды сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы жақындарыңызға жүрек жарды тілектеріңізді білдіруге керемет мүмкіндік беретіндігін тағы да естеріңізге саламыз. Біз сіздермен қоштаспаймыз, жүздеріңізден нұр таймай, көңілдеріңізді кірбін шалмай, көктемнің шұғлалы шуақты күнінде эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.